Палодарда көктемде ғана берілген үйлердің қабырғалары көгеріп жатыр. Жаңа баспанаға қоныстанғандар ала жазда ештеңе байқамаған, күн суытып от жаға бастағалы сапасы салынған құрылыстың былыға бетінен шықты. Дым тартқан терезелер мен қабырғалар қыстыгүні мұз құрсауға айналары анық. Көптен күткен үйлердің көңілден шықпай қалғанына тұрғындар наразы. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз Есенбек Санатұлы тарқатады. Будет зима, это будет лед. Мы будем дома на линолеуме кататься, на коньках. Бұл адамдар көктемде ғана қоныс тойын тойлап қуанған еді. Енді өзектері өкінішке толы. Өйткені әкімдіктің берген үйі сапасыз. Гүлнәр Нұрғалиева 10 жыл бойы Павлодар қаласында пәтер кезегінде тұрды. Шенділер оған облыс орталығына қарасты Кенжегөл ауылында жаңа тұрғызылған қос пәтерлі үйден баспана ұсыныпты. Жазда жап-жақсы еді, шикілігі суықта шықты дейді. Қыста қалай болады, вот енді қазір елестете алмаймын. Енді күнде-күнде айнеке қараймын, күнде-күнде міне мына жерге қарасаңыз, диван артында, ол жақта көгіріп атыр, линолеум уже көгіріп атыр. Не то что мынау не, плинтус, қабырға бәрі көгіріп атыр. Есік терезенің қуыс тесігін айтпағанда жылу жүйесі де дұрыс тартылмаған. Неге екені белгісіз, айына 10 мың теңгеден артық электр қуатына төлеп отырмыз дейді. Ал от жақса болды, пештің суы тасиды. Температура болса пеш жарылады бір күні. Үйде балалар бар. Тоже жұмыста отырғанда алаңдап отырамыз пештен. Ал үнемі пештің қасында бір кісі болу керек үйде. Тұрғындар күз басталғанда әкімдікке жүгінген, алайда арты сұйылып кеткен соң журналистерден жәрдем сұрады. Ал жергілікті билік әдеттегі уәделерінен танар емес. Мы провели работы по сетям теплоснабжения по кругу. Біз жылу жүйесін, төбе жабындысын және электр жүйелерін қалпына келтірдік. Ішінара сантехникалық жұмыстар жасалды. Мердігер компания жақын арада терезелерін бітеп беретін болады. Былтыр Павлодар қаласының әкімшілігі 168 миллион теңгеге қос пәтерлі 10 үй сатып алды. Биыл көктемде баспананы үй кезегінде тұрған көп балалы 20 отбасыға берген. Әйтсе де жеке қолдан сатып алған құрылыс сапасыз болып шықты. Кембетікті түзету үшін бюджеттен тағы 28 миллион теңге бөлінді. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодардан.